Жалтырымыз жалғастырамыз. Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде ашылған рухани жаңғыру жобалық кеңсесінің Мирас рухани жаңғыру академиясы мүшелерінің ұйымдастыруымен Абайдың 175 жылдығына арналған халықаралық деңгейде форум өтті. Жиын елбасының болашаққа бағдар, рухани жаңғыру және мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың Абай және 21-ші ғасырдағы Қазақстан мақалаларының негізінде болды. Сондай-ақ іс-шарада абайтанушы Мекемтас Мырзахметовтің Абайдың толық адам ілімі кітабының тұсауы кесіліп, халықаралық ЮНЕСКО мүшелері онлайн түрде өз пікірлерін білдірді. Абайтанушы Мекемтас Мырзахметовтің Абайдың толық адам ілімі кітабының тұсауы кесілді. Аталған еңбек алдағы уақытта оқу жүйесіне толық енгізілмек. Бұл жайында Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің ректоры Дария Қожамжарова айтып өтті. Сондай-ақ форум барысында екі бірдей жаңалық ортаға салынды. Біріншісі Абайдың 175 жылдығына орай кітап тасих еңбегінің зерттеліп, ұлы ақынның 38-ші қара сөзі болып табылуы болса, екіншісі Абайдың толық адам ілімі. Бұл еңбектердің авторы ғалым Мекемтас Мырзахметов. Оның айтуынша, егер ілімді ұққан адам өзін өзі жаңартып, рухани тазарады дейді. Руханият қазір кезде аяқ астында қалды. Технологиялық ілім өте жоғары шығып кетті. Енді қазір көрді бұл нәрсенің қатесін, бірақ орнына келтіре алмай жатыр. Біз олардан бұрын осының орнына келтіруді ілімін Абайдан таптық. Ол Абайдың толық адам ілімі. Мен отырып бір жыл бойы соған жазумен айналыстым. Кітаптың ыңғай келгеннен кейін өзіме өзім сенімді болғаннан кейін бұл кітапқа қол ұрдым да бұны жарияладым. Соның нәтижесінде Абайдың толық адам ілімінің барлық жүйесі, системасы неден тұрады, соның бәрі қазір ашылды. Соны меңгерген бала өзін өзі жаңғыртады, өзін өзі рухани тазартады. Бұның ұлылығы осында жатыр. Студенттерге осыны тереңдер алсақ, олар оны бойына сіңіре алса, сөз жоқ, ол қазір әлемдегі маңдай алды адамдарға айналып шыға келеді. Біздің барлық күресіміз осы мәселенің маңайында тұр. Оны министрлік тағы басқалар жақсы түсініп, мектепке жоғары оқу орындарына оқытылса, бұған оқулығын жазып береміз, хрестоматиясын жазып береміз, бағдарламасын жазып береміз, бұған даярлық бар. Ұлттың жаңа әдебиетінің негізін қалаушы Абай Құнанбайұлы өз жұртына өшпес мұра қалдырған тұлға. Мирас рухани жаңғыру академиясы қызметкерлері ұйымдастырған халықаралық форумда абайтанушы Мекемтас Мырзахметұлының еңбегін онлайн қашықтықтан Қазақстанның халық жазушысы Олжас Сүлейменов, Қазақстан Республикасының Қазақстан Халық Ассамблеясы төрағасының бірінші орынбасары Жансейіт Хансейітұлы сынды ғалымдар видео арқылы құттықтады. Мынау ғылыми зерттеу орталығының барысында өте үлкен тарихи оқиға деп айтуымызға болады. Себебі Абайдың толғанына 175 жылдық мерекесіне орай біздің ғылыми зерттеу орталығы өзінің екі бірдей үлкен жаңалығын қосып отыр. Бірінші жаңалық, мынау Абай қара сөздеріндегі 38-ші сөзді біз қара сөз деп бүгінге дейін айтып келдік. Қазақ қоғамында жалпы мынау постиндустриялық кезеңде қазіргі таңда 250-ден астам мемлекет болатын болса, сол мемлекеттің ішіне таралған осы 38-ші сөз деп. Ал біздің ғалымдар, Мекемтас Мырзахметұлы бастаған ғалымдар, оның жеке монография екендігін, жеке кітап ретінде екендігін, кітап тастихтың, яғни алғашқы жазылу мәтініменен танысып, оның жеке еңбек екендігін, яғни дұрыс кезеңінде жаңағы тәржімасы дұрыс болмаған екендігін дәлелдеп отыр. Ол бірінші біздің жаңалығымыз. Екінші жаңалығымыз, қазіргі таңдағы біздегі мынау жаңа сындарлы қоғамда рухани тапшылығы мол заманда, қазіргі кезеңде батыс пенен Азияны жалғастыратын үлкен рухани жаңалық пайда болып отыр. Бұл рухани жаңалық Абайдың толық ілімі. Ілім деген сөз, ол тек қана бір кездейсоқ нәрсе емес. Ілім ол ғасырлар бойы қалыптасқан, ғасырлар бойы жинақталған адамдардың, ғалымдардың көз қарасының жиынтығы. Сондықтан да Абайдың толық адам ілімі бұл рухани жаңалық. Әйгерім Орынбасар, Нұрғиса Алтынбай, Айға қоғамдық телеарнасы.